Үшінші нұсқа бойынша бірінші есеп. АЕ және ДЕ кесінділері АВС параллелограммның бисектрисалары және Е ВС қабырғасынан, ал F АД қабырғасына тиісті нүктелер. EF параллель АД-ға екендігі белгілі болса, АВ 6 см, EF 3 см болса, біз анықтауымыз керек АД қабырғасын және ауданын анықтауымыз керек. Берілген жазып алдық, сызбасын сыздым. Енді қараңыздар, бізде берілгені АВ қабырғасы 6 см-ге, ал EF бізде 3. Ол биіктік болып тұр, иә? Бізге айтылған АЕ, міне, АЕ және ДЕ бізде бисектрисалар. Бисектриса бұрышты қақ бөледі. Сонда мына жердегі бұрышымыз 2 тең болып тұр, мына жердегі бұрышымыз тең болып тұр деген сөз. Енді бізде ВС параллель болады АД-ға. Параллель 2 түзу бір-біріне. Ал АВ мен СД бір-біріне параллель. Біздегі АЕ қиюшы болып есептелінеді. Сонда біздегі қараңыздар тең болып тұр ғой. Біздегі ВЕА бұрышы және де ЕАВ бұрышы бір-біріне тең деген сөз. Міне, мына бұрышпен. Осы екі бұрыш бір-бірімізбен тең болып тұр. Мына қиюшы болған кезде мына екеуі тең бүйірлі болады, иә? Міне, мына мен мынау тең қабырғалы. Келесі, және де біздегі АЕ бізде ЕАД бұрышы тең. Міне, мына бұрыш. Өйткені бізде бисектриса мына жағы тең бірдей болғанмен, мына жағы тағы да бірдей болады ғой. Осыған ЕАД бұрышына кейін ВАЕ бұрышы тең. Осы бұрышқа тағы да ВЕА. Міне, мына бұрыш, үшеуі бір-бірімен тең. Міне. Кейін тең бүйірлі үш бұрыш болады. Екеуі де бүйір қабырғалары тең. Сонда бар қабырғамыз бізде тең болып тұр. Барлығы бізде 6 см-ге тең. Сонда мына АВ-мыз 6 болса, ВЕ-міз де 6-ға тең. Кейін мына қабырғаларымыз тең. Келесі, енді мына ЕД-ні қиюшы деп аламыз да, бір-біріне параллельдерді істейміз. Мына жердегі ВС мен АД бір-біріне параллель, енді ЕД қиюшы. Жаңа біз АЕ-ні қиюшы деп алдық қой. Осы бойынша жазамыз. Арасындағы бұрыштарымыз да бір-бірімен тең. Кейін міне, мына үш бұрыштар бір-бірімен тең бүйірлі болады. Сонда біздегі есік, міне, мына қабырғамен және қараңыздар, мына қабырға, кейін мына қабырға да бір-бірімен тең болады. Сонда бұл да тең бүйірлі үш бұрыш болады. Енді осы ережелер бойынша біздегі қараңыздар, АД-мыз тең ВС-ға дедік. Сонда ВС қабырғасы біздегі ВЕ мен Е-сінің қосындысына. Мынауымыз 6 болса, мынауымыз 6. Екеуінің қосындысы 12 см шығады. см-ге тең. Енді біз ауданын қабырға және қабырғаға түсірілген биіктік бойынша анықтадық. Ол деген сөзіміз қабырғамыз 12. 12-ні 6-ға 3-ке көбейтеміз. Сонда 36 болады. Бізде биіктігіміз өз есептің шартында берілген ғой. 3 деп EF-іміз. Сонда бізде 36 см квадратқа тең деген сөз. Үшінші нұсқаның екінші есебі АВС үш бұрышында АВ 10 см, АС 13 см, бұрышысы 40 градусқа, бұрыш В 80 градусқа тең болса, онда АВС үш бұрышының ауданын табыңыз дейді. Берілген жазып алдық. Бізде ауданды анықтауымыз керек. Үш бұрыш қараңыздар. Біздегі екі қабырға және оның арасындағы бұрыш керек формула бойынша. Бірінші А бұрышын анықтап алуымыз керек. Үш бұрыштардың ішкі бұрыштарының қосындысы 180. Сонда А бұрышын анықтауымыз үшін біз С мен В бұрышының қосып 180-нен азайтсақ, бізде А бұрышы шығады. Сонда
бізде А бұрышы 60 градусқа тең екен. Енді екі қабырға оның арасындағы бұрышты анықтайтын формулаға қоя саламыз. А-ның орнында 10, В-ның орнында 13 тұр. Есептеген кезде сонда 2-ден 65 көбейтілген түбір асты 3. Ол деген сөзіміз 65-ті 2-ге бөлсек 32,5 көбейтілген түбір асты 3 сантиметр квадрат шығады бұл жерде. Келесі үшінші есеп. Үшінші есеп бойынша төмендегі суретте берілген АВС үшбұрышы тең бүйірлі трапеция периметрі 60 см, ал бұрыш Д 30 см. Егер ДС қабырғасы МП қабырғасына дейді 2-ден 1 қатынасындай болса, онда АВС трапецияның ауданын табыңдар дейді. Біздердегі МП ол орта сызығы болып тұр, трапецияның. Берілгенін жазып аламыз. Берілгені енді бізде ауданын анықтауымыз керек. Ауданның формуласы 2 қабырғасын қосып 2-ге бөліп биіктікке көбейтеміз. Мына жердегі қараңыздар. Мынау А қабырғасы, мынау В қабырғасы. Орта сызығы 2 табанын қосып 2-ге бөлгенге тең. Мына жердегі сонда біздегі орта сызығы шығады. Периметр деген сөзіміз барлық қабырғалардың қосындысы. Барлық қабырғасын жаздым. Енді периметр тең 60 деп шығарамыз. Енді осы бойынша өрнек дейміз. Бұл жерде айтылған 2-ның 1-ге қатынасында дейді. Сонда біздегі ДС қабырғасы X болса, МП қабырғасы, яғни орта сызығы 2X болады. Ал бұда жердегі бұда қабырға бет. Мына қабырғалар бір-бірімен тең. Сонда ДС мен ВА қабырғасы тең деген сөз. Екеуі де бізде X-ға тең. Енді формула бойынша қоямыз. Формула бойынша ДС мен АВ-ның орнына мен X-ті қойдым. Сонда 2X қосылған АД қосылған С, біздегі АД қосылған СВ шығады. Осы екеуі. Енді 2X, X-тармен екеуі бірге 2X-ті береді. Сонда ал 2X теңдіктің екінші жағына өткіземіз. Енді маған тиімді тәсіл болу үшін 2-ге бөлемін. Сонда 2-ге бөлген кезде қараңыздар, АД қосылған СВ деген сөзіміз бізде орта сызығын береді. Қараңыздар, АД қосылған СВ бөлінген 2 бізде МП-ді береді. Міне, мына жерде сол формулаға келіп тұр. Сонда мен мынаның орнына, мына жердегі МП-иміз 2X қой, 2X деп жазсам болады. Сонда 2X-ті жаздым, түрлендірдім, X-ті анықтадым, X-ім 10 шықты. Енді D-сым менде X, сонда менде 10 сантиметрге тең. Ал МП 2X, 10-ды 2-ге көбейтсек 20 сантиметрге тең болады. Ауданын анықтау, қараңыздар. Ауданын анықтауымыз үшін МП қабырғасы, мына жерде биіктік түсіремін. Биіктік түсірілді. Мынаны H деп белгілейік. Енді осы биіктік түсірдім. Енді сонда қараңыздар, қабырғамен осы екеуінің арасындағы сол қабырғаға түсірілген биіктікті көбейтсек, бізде трапецияның ауданы шығады. Бұл жерде SH бізде берілмеген. SH деген сөзіміз, қараңыздар, SH, не? Бұл мына жерге дейін ғана, мына жерге H дейін. Сонда біздегі мына екеуін, қараңыздар, S мен SD-ны 2-ге бөлсек, біздегі SH қабырғасы шығады. Өйткені мына жерде қараңыздар, D бұрышы бізде берілген 30 градусқа. 30 градус, Енді мынау тік төртбұрыш, мынау 60 ереже бар. 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең. Мына жерде үшбұрыш бойымен гипотенуза болып тұр. Біз жаңағы D-сыны анықтадық, бұл бізде 10-ды береді. Сонда мынау SH-ымыз, міне, мына жерге биіктік түсірілді, міне. Мына биіктігіміз түсірілді. Сонда бізде гипотенузаның 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең деген ереже бойынша біздегі SH-ымыз 5-ке тең. Сонда МП-иміз 20, SH-ымыз 5, екеуін көбейтсек 100 сантиметр квадрат шығады ауданы.